Шахарымызда баскетболдан ұлттық лига командалары арасында ел чемпионаты басталды. Маусым ашар ойында алматылық «Легион» өз алаңында «Астананы» қабылдаған. Бірінші кезең кішігірім басымдықпен қонақтардың пайдасына шешілді. Екінші кезеңде алматылық ұжым «Астананың» баскетболшыларын қуып жетуге тырысқанмен қонақтар еш мүмкіндік бермеді. Ал үшінші кезеңде елордалықтар «Легионды» 11 ұпайға басып озды. Осылайша матч 67-84 есебімен қонақтардың пайдасына шешілді. Команда. Біз өте мықты командадан ұтылдық. Алаңда ойыншылар бірін-бірі түсіне алмай жан-жаққа шашырады. Соның кесірінен жеңіліс таптық деп ойлаймын. Футболдан қыздар арасындағы ел чемпионы Шымкенттік Биік Қазығұрт командасы Чемпиондар Лигасының 1-16 финалында немістің Франкфурт командасымен тең түсті. Шымкентте өткен кездесудің бірінші таймында есеп ашылмады. 56-шы минутта Гүлнара Габелия жерлестерімізді алға шығарған, бірақ өкінішке қарай қонақтар тараз басын теңестіріп кетті. Дженнифер Марошаның голы Франкфуртты алға шығарды. Соңғы минуттарда бар күшін сала шабуылдаған Шымкенттік команда тең нәтижеге қол жеткізе алды. Қос команда арасындағы қарымта кездесу қазанның 16-сы күні Германияда өтеді. Олжас Нұрасхан, Дана Қазенова, спорт жаңалықтары.